Канаданың Саскачеван провинциясында химикаттар деген пойыз рельстен тайып, 26 вагоны аударылып қалды. Төтенше оқиға орнына мұнай дистилляты төгіліп, 12 вагон отқа оранған. Өрттен шыққан түтін 30 метр биіктікке көтерілді. Сол себепті адамдарға оқиға орнына 8 шақырымнан артық жақындауға тыйым салынды. Бұдан бөлек жүк пойызы тұз қышқыл мен каустикалық сода тиеген. Бұл заттар ауаға тараған жоқ. Апат болған ауданға жақын маңдағы қалашық тұрғындары эвакуацияланып, көлік қатынасы тоқтады.